Құрметті достар, бүгінгі Қазақ Таймс бағдарламасы халықаралық статусқа ие. Себебі дәл қазір сахнаға шығатын өнерпаз жақын болса да шетелден келіп отыр. Сонымен асқан құрметпен жариялауға рұқсат етіңіз. Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген әртісі, қырғыз өнерінің Қазақстандағы елшісі, композитор, әнші Мирбек Атабеков! Мирбек Атабеков, Қазақ Таймс. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Сіздер менен ұшырасып жатқаным мен өте қуаныштымын. Жалпы қырғыз елінің атынан сіздерге ыстық салам айтамын. Ендеше осындай керемет көңілді нотада кешімізді, сұхбатымызды мына жасыл диванда жалғастырайық достар. Қазақ Таймс. Мирбек Атабеков. Құрметті достар, Мирбек Атабеков. Қош келдіңіз. Негізі, мен ойымша таныстыра кеткен жөн деп ойлаймын. Негізінде, Мирбек Қырғыз Республикасындағы ең белді-беделді жас әртістердің бірі. Сонымен қатар, Мирбек о жақта әнші ретінде танылса, біздің елімізде көбінесе композитор ретінде танылған. Біздің еліміздегі хитке айналған талай-талай әндердің авторы дәл осы Мирбек Атабеков. Құрметті достар. Мысалға атап айтса, қандай әндер мысалы? Мысалы Қайрат Нұртастың көптеген әндері бар. Одан кейін Асыл жаным-ай. Асыл жаным-ай, Айқынның асылы мәні. Негізі осы Мирбек бауырымыздың авторлығының нәтижесі, құрметті достар, қошеметтеріңіз. Сондықтан Мирбекті тек қана қырғыз еліне ғана емес, сонымен қатар қазақ эстрадасына еңбек сіңірген әртіс деп тануға болады, құрметті достар. Қошеметтеріңіз. Бүгінгі біздің студияға шақырып отырған себебіміз де дәл осы. Қош келдіңіз, Мирбек. Көргенімізге сізді қуаныштымыз. Жоқ, рахмат, бізді өте қуаныштымыз. Келелік жатып Қазақстандың еңбек сіңірген деген намды бергеніздерге рахмат сіздерге. Құда қаласа, кейін жақсы істесек алады екенбіз. Ой, біз любой званиені бере береміз қазір. Қалаға қандай керек та? Қазақ елі кішіне шедіре болады та. Рахмат, бүгін дағы жақсы бір дәлелдедіңіз деп айтсақ болады. Құдайға шүкір, жағдайдың баршылығы ғой енді. Мінекі, сізбен жалпы біздің Қазақстандағы әншілер тығыз қарым-қатынаста, тіпті творчестволық қана емес, бауырлық қатынастарда бар. Сонымен қатар ән алмасу деген дүние бар, әндеріңіз біздің елімізде шырқалып жүр. Сонымен сұрақ, неге Мирбек Атабеков, егер сіздердің әндеріңіз біздің Қазақстанда осындай керемет сұранысқа ие болса, неге өзіңіздің әндеріңізді қазақшалап Қазақстан нарығына шығармасқа? Иә, оның үстіне мысалы қазақ пен қырғыз тілі екеуі ұқсас, сөздері ұқсас, дыбысталуы ұқсас. Сол Марат айтпақшы, неге өзіңіз орындамасқа? Жаңа ән шығарып қазақша орындамасқа? Бұл идея болған бізде. Бір жолы жазып көрейін деген, бірақ А менен оның ортасында Ә деген тамғалар бар екен. Кішіне қиналдық, анан еме азырқы уақытта ошылға жетіп қалды оқшайды, жақын қарада біз пландаштырып жатамыз. Өзімден жуайыма келіншегіме арнап жазған ұрым бар, ошыл ұр шығарманы. Ошыл жуайым өзі апасы қазақ болады да. Ана ошыл қазақ жақтағы қайын жұрттарға дағы Гиоалан атынан деп ұшыл қазақшадағы айтып қойсам бұ деген тілектер бар да. Құрметті достар, айта кететін нәрсе, Мирбек қазақтың күйеу баласы. Мирбектің келіншегі қазақ ұлтынан, иә? 50 на 50. Мына жерге көбінесе кеп тұратын себептеріңіз қандай? Жалпы қандай жоспарлар бар? Мүмкін сіздің тағы бір әндеріңізді осы жерге экспорттауға дайындалып жатқан шығарсыз, қалай? Негізінен бұл жаққа келген ең бірінші мақсат қазақ елімен ұшырасып амансыздар ба деп сұрап қоюшқа келдім да. Иә. Екіншіден мен бияқта бұл жерде көп-көп аншылерменен досмын. Ошыл достарменен дағы жолығып қонақ болып кетейін деп дағы ошыл мақсат мен де келдім.
На сіздерге да келдім. Естуімізше былай инсайдерлық информация дейді ғой. Жақын арада сіз қазақстандық әншілердің бірімен дуэт жаздырайын деп жатыр екенсіз. Дуэттер көп, пландар көп. Аның барын ішке ашырыш керек. Біз Жанар Дугалова менен жақшы пландарымыз бар. Айқын Төлепберген, Дастан, жана башка көп ырчылар менен жакшы мамиледебиз. Дуэттер да чыгат. Буйруса. Бәрекелді. Жалпы негізі сіз мына жерге оңайлықпен келдіңіз ба? Жалпы жақсы келдіңіз ғой, иә? Шекарада ешқандай кедергісіз. Құдайға шүгір, бірақ шекарада қату тексереді. Бәсе соңғы кезде Қырғыздан әндер келмей жатыр, таможнадан жібермей жатқаны ғой, значит, да? Дегенмен бұның барлығы әзіл, себебі қазақ пен қырғыздың арасында ешқандай шекара жоқ, бір халықпыз, былайша айтқанда, ал өнер үшін мүлдем ешқандай шекара жоқ, сондықтан сіздің өнеріңізге тәнтіміз, әндеріңіз үшін үлкен рахмет. Қошеметтеріңіз. Рахмет. Ендіше, Мирбек, дәл қазір сізге шағын ұсынысымыз бар. Біздің елді қырғыз елімен таныстырғызы келіп отыр. Қырғыз елін біздің елімен таныстыру үшін дәл қазір на экран жаққа өтіп, шағын ойынымызды ойнасақ. Мирбек Атабековпен бірге қызықтаймыз. Кеттік. Құрметті Мирбек, біздің елді қырғыз елімен таныстыру үшін дәл қазір біз сізге біздің Қазақстандағы байлықты, Қазақстандағы керемет дүниелерді, қалаларды, мүмкін бұйымдарды айтамыз. Сіздің мақсатыңыз оның қырғыз аналогын айту, қырғыз нұсқасын айту. Келістік пе? Мысалға. Мысалға алғашысы. Бізде Астана, ал сіздерде? Бізде Бішкек. Дұрыс, е, Бішкек, е, бар, бар. Түсінікті ғой. Ендеше, құрметті достар, қошеметтеріңізбен біз бастаймыз. Қазақ, қырғыз, бір туған. Кеттік. Кеттік. Міне, сүйретті байқап отқандай, бізде Алматы. Бізде Ош. Ош, дұрыс, кеттік. Бәрекелді. Келесі, бізде теңге. Сіздерде? Сом. Сом. Аха, онда былай. Бізде Каспи. А бізде Ысық көл. А бізде Балқаш. Бізде Ысық көл. А бізде Арал. Бізде Ысық көл. Бәрекелді. Бізде мұнай. Бізде Ысық көл. Біз істеген кішіне адына люкпізді кешіріп қоңыздар. Мысалға, бізде киіз үй. Бізде боз үй. Тура бірде екен, ә, достары? Оқшаш. Кішкене мынандай бояулар өзгешелі кішкене, бірақ? Бізде черно-белый светті жақшы көрі. Бізде флагта боз үйдің светтері бар, да? Бәрекел, сіздерде көк тондар көп екен, бізде қызылдары бар екен. Кеттік келесі, бізде тақия. Бізде қалпақ. Аха. Бізде Қайрат Нұртас. Бізде де Қайрат Нұртас қодайым. Дедіген қарапайымдылық, құрметті достар, қошеметтеріңіз. Қайрат Нұртасты бізде айвай жақсы көрішеді. Жақсы көреді, оны да білеміз, құрметті достар. Қайрат та тіпті қаз қырғыздың еңбек сіңірген әртісі деген атақ ие болуы мүмкін жақын арада, құрметті достар. Барып жүрген концерттеріне қараған кезде. Келесі, бізде MC Сайлаубек. Бізде MC Дончи. Жарайды, жарайды. Бізде Спарта КВН командасы. Бізде Азия Микс. Бізде барахолка. Бізде дордой. Білеткенсіздер. Бәрі біліп отырған да жүрді. Ана спортив күдек бала ау деймсо. Бізде Жириновский дүниеге келді. Бізде повезло. Оларға повезло, оларда Жириновский туылған жоқ. Бізде Головкин дүниеге келді. Сіздерге повезло. Бізде Байқоңыр бар. Бізде Чуйская долина бар. Бізде екі космодром бар екен ғой. Келесі, бізде Алатау. Бізде Алатау бар. Бізде көкпар бар. Бізде көкбөрі бар. Бізде бешбармақ. Бізде
Беш бармак бар, Гүлчатай бар, окшоштор көп. Бәрекелде. А бізде қымыз бар. Бұл қымыз біздікі ғой деймін. А. Бізде қара жорға. Бізде қара жорға бар. Бізде жайлау. Бізде жайлау бар. А бізде қырғыздың керемет әндері бар. Біздікі де осындай. Бізде жалпы өнерге деген махаббат бар. Бізде сіздерге тартулағандағы махаббаттарыңыз бар. Қошеметтеріңіз, достар. Негізінде құрметті көрермендер, құрметті Мейірбек. Қарап отырсақ, қадірменді достар, мінекей мына эксперимент арқылы, мына ойын арқылы менің түйгенім, әсіресе соңында, бізде ешқандай айырмашылық жоқ негізінде. Иә. Yeah. Алатау, Алатау, жайлау, жайлау, қымыз, қымыз. Айырмашылықтан көрі бізде, құрметті достар, қазақ пен қырғыздың арасында ортақ дүние, ұқсастық көбірек екен. Иә. Yeah. Ендеше, құрметті достар, құрметті Мейірбек, сізге рахмет. Өнеріңіз арқылы біз жалпы ешқандай шекараның жоқ екендігін түсінеміз. Қошемет, Мейірбек Атабеков. Қазақ Таймс бағдарламасында. Бұл әлі соңғы емес, құрметті Мейірбек, сізбен тағы бір шағын эксперимент бар. Былайша айтқанда импровизация. Импровизация. Сіздің көптеген әндеріңіз Қазақстанда орындалып жүр. Дегенмен дәл қазір мына жерде отырған көрерменде, экранның ар жағында отырған көрерменде бұл әндерді автордың орындауында көргісі келеді. Даярды қайылай күштікен. Ендеше, көреміз бе? Қадірмен достар, Қызық Таймс бағдарламасы. Автордың орындауында қазақстандық хит әндер. Тыңдап көрейік. Кеттік. Құрметті достар, қырғыз-қазақ бір туған. Екі ел достығының бірден бір символы ол өнер. Ендеше қарсы алыңыздар. Мейірбек Атабеков қазақ хиттерінен попури. Автордың өзінің орындауында Қырғызстаннан махаббатпен Мейірбек Атабеков. Жаным болып жанысың, жылымдағы күзірімді нанамай, сен өзі кеперсің.
Қырғызстаннан Қазақстанға деген махаббатпен Мирбек Атабеков. Достығымыз нығая берсін, бауырмалдығымыз арта берсін. Қошемет! Қазақ Таймс бағдарламасында! Браво!